Сұлулық әлемді құтқарады. Достоевскийдің осы сөзін әркім әрқалай түсінді. Бірі ойшыл бұл жерде тән сұлулығы жайлы айтты десе, енді бірі жан сұлулығы жайлы сөз қозғаған болар деп топшылады. Бірақ ұлы адамдардың сөзі декодингті қажет етпеу керек қой. Бұл сөзбен бірі келіседі, бірі келіспейді. Бүгінгі менің кейіпкеріме қарап, сіз осы сөзбен еріксіз келісе кетесіз. Армысыз көрермен, Билайф командасы бүгін ұстаз, қазақ аруы Сәния Темірхановаға қонаққа келді. Сәлем, Сәния, қалыңыз қалай? Сәлеметсіз бе, жақсы, рахмет. Лаура, мен есімім. Жұмыс істеп жатырсыз? Иә, балалардың емтихандарын тапсырған көріп тексеріп жатырмын, иә. Айтыңызшы, мұғалім болған қиын ғой? Өте қиын. Несімен қиын, немесе несімен тәтті? Әр мамандықтың өзінің жақсы жағы, теріс, ұнамсыз сәттері болады. Қасиетті мамандық деп айтамын. Шоқтығы биік тұлғаларға арналған. Оның қызығы мен қиыны қатар жүреді. Өйткені мысалға балалармен жұмыс істеу өзіме ұнайды. Оларға сабақты түсіндіріп жатқанда, бұл тақырыпты көкейіне түйіп, маған ары қарай сабақты қалай түсіндім, мұғалім, мені тыңдаңызшы деген сөздерін естігенде марқайып қаласың. Бірақ та көріп тұрғаныңыздай қағаз басылық жұмысыңызды әрине қиындатып жібереді. Расында осы мамандықты армандап өстіңіз бе? Бала күніңізде? Бала күнімде мен кім боламын деп ойлаған жоқпын. Ел қорғаған батырда болдық, космонавтта болдық, әрине ұстазда болдық. Өйткені ата-анам ұстаз болғандықтан, сол мамандықтың ар жағында не болатынын көріп, өзім анам дәптер тексеріп жатқанда соған тамсанып, анам мен өскенде ұстаз боламын деп айтқан болатынмын. Тіпті кішкентай кезімде бір 4 жасында ма, күздің бір суық күнінде мектепке қашып кетіппін. Үйде жүретін аяқ киімімді киіп, үстімде үйдегі киім, сонымен бірге мектепке қашып кетіппін ғой. Сол уақытта қар жауайын деп тұрған кезде әжем сосын мені ауылдың ішінде іздеп, ауылды құлаққа көтерген кезім болған болатын. Жалпы осы мектепте жұмыс істейсіз. Қазақ аруы атанған соң әріптестеріңіздің көзқарасы өзгергендер болды ма сізге? Барлық жағынан жақсы, немесе жаман жағынан? Мен осы мектепке келген кезде ұстаздар қауымы, оқушылар мені жылы қабақпен қарсы алды. Менің Мисс Павлодар болғаныма қарамастан, соны ескерместен олар мені жас ұстаз, жас маман ретінде көрді. Сондай қандай да бір атақ иесі деп қарамайды біздің мектепте. Айтыңызшы, қазіргі таңда еліміздегі білім саласына, сапасына көңіліңіз тола ма? Жас маман ретінде қандай баға беретін едіңіз? Білім сапасына көңілім толмайды. Өзім орыс тілі мен орыс әдебиеті пәнінің мұғалімі болып, мен өзімнің оқыған кітаптарымды және бүгінгі күндегі кітаптарымды салыстырдым. Өте көп өзгерістер бар. Менің жеке көз қарасым, мысалға орыс тілі мен орыс әдебиетін біріктіру ол онша дұрыс емес сияқты. Өйткені оқушыларға рухани жан азығын алу үшін орыс әдебиетін жеке пән ретінде қарау керек, оқу керек. Бүгінгі таңда біз көркем шығармаларды тек қана қысқаша мазмұнын оқимыз. Ал біз мектепте оқығанда сондай мүлдем болмаған. Біз жеке тоқталып, проблематиканы көтеріп, оны шығару жолдарын деген сияқты қарайтынбыз. Әрине, бүгінгі таңдағы білім беру саласындағы көптеген реформалардың өзіндік жақсы жерлері бар. Мысалға біз мектепте оқығанда оның барлығын шығармаларды оқыдық, талдадық, бірақ та оның өмірде өзімізге әкелер пайдасын, яғни ойлау деңгейін аса дамытқан жоқпыз. Креативтік ойлау деген сияқты, сондай мүлдем болған жоқ. Әрине, таяқты екі ұшы болады дейді. Қандай да бір салада пайда болған жаңашылықтар өзінің енді елімізге деген пайдасын тигізу мақсатында іске асады ғой. Бірақ та енді жаңадан шығып келе жатқан заттардың да өзінің оқалықтары болады деген сияқты. Әрине, білім беру саласында түбегейлі көңілім толмайды деп айта алмаймын. Бірақ та десек те сондай бір ойластырылмаған жерлері бар. Оны ескеру керек. Жақсы, Сәния, сізбен ұзақ сұхбаттасқым келіп отыр, сондықтан да сыртқа шығайық, кішкене қоя тұрыңыз, құжаттарыңызды демалайық, сұхбаттасайық, сыйласайық.
сене бір сұхбатыңызда тыңдап қалдым. Сіз айтыпсыз, ерлер секілді өстім, ұл балалар сияқты деп. Біз тарихта білеміз, Мамыр, Жамал, әйел теңсіздігіне ұшыраған ару қыздар, сұлу қыздар көбінесе тағдырлары сондай болған, яғни бала күні. Не себепті деп ойлайсың? Мүмкін бұл өрлік, ерлік сезім қазақ қыздарына тән шығар. Жоқ, бұл жай ғана менің әкемнің өзінің тұңғышын ұл болғанын қалаған. Өйткені енді айтады ғой, ұл бала отбасының ары қарай қанымыздың жалғастырушысы деген сияқты. Ал біздің ұрпағымыз қазір бүгінгі таңда барлығы қыздар. Сол себептен әкем өзінің тұңғышын ұл болғанын қалаған. Және де дүниеге келгеннен бері әкем әрқашан да мінекей сен қыз болсаң да әйтеуір жан дүниең ол сияқты болсын, өр бол деп осылай айтады. Сол себептен мен өзімді ұлмын деп санайтынмын. Сол бір бастауыш сыныпта маған егер де қызсың деп айтса, төбелеске жүгіре кетіп, қарсы сөз айтып деген сияқты болды. Шынымен де сондай көрініс менің балалық шағымда орын алған болады. Мұхтар Шахановты оқисыз ба? Мұхтар Шахановты қазақ классигін. Мен ең сүйікті ақыным Мұхтар Шаханов. Ол айтады, Түркістан аңызы деген өлеңінде жүрегінде ерлігі жоқ адамның барлығы да махаббатқа тұрақсыз деп аяқтайды сөзін. Сіз қаншалықты тәуекелге бара аласыз, отбасыңыз үшін, жақындарыңыз үшін? Мен өзім тәуекелшіл адаммын. Менің ойымша, тәуекел етпеген адамның өмірі қоңыр, қызық емес. Және де осы тәуекел етудің арқасында сен үлкен жетістіктерге жете аласың. Тәуекел етпеген адам биік шыңдарға жете алуы екіталай деп ойлаймын. Отбасыңыздан кейінгі ең жақын адам кім? Менің құрбым. Есімі Әйгерім. Онымен біз бастауыш сыныптан бері айырылмастай құрбы болдық. Бүгінгі таңда да жоғарғы оқу орнында оқып жүргенде әртүрлі орындарда оқыдық. Ол Павлодар мемлекеттік университетінде оқыса, мен Павлодар мемлекеттік педагогикалық университетінде оқыдым. Сол күндері де екеуміздің арамыз ажырамай, бүгінгі күні екеуміз де мемлекеттік қызметте жүрсек те, өзіміздің достығымыз сол қалпы. Отбасыңыз туралы айтып беріңізші? Қарапайым отбасы, әкем де анам да ұстаз. Отбасыда 3 баламыз. Мен тұңғышымын, менен кейін бауырым 10 жасқа кішкентай. Бүгінгі таңда 6 сыныпта оқиды, есімі Темірлан. Темірланнан кейін біздің кенжеміз, еркеміз Айжан. Жасы небәрі 4-те болса да, бүгінгі таңда өзінің болашаққа деген жоспарларын қадап барлығына айтады. Мысалға, мен әлем ару боламын дейді. Мен қандай да бір мамандық иесі боламын деп күнде айтады. Өзінің мамандықтары өзгеріп отырса да, өзіне сенімді. Болатын бала алысқа қарайды демекші, мен сол еркетайымдың болашаққа қараған көз қарасынан өзім жігер аламын. Жақсы. Жалпы, мүмкін жауыр болған сұрақ шығар. Дегенмен де осы қазақ аруы және Мисс Қазақстан байқауларын көбісі шатастырып алып жатады. Қазақ аруы ол қазақы аруларды, сұлуларды таңдайды. Одан кейін сондай стереотип бар қоғамда. Егер сол сұлулық байқауына жеңсе, ол демек ол бір магнаттың қызы деген секілді, немесе болашақта бір сондай магнатқа тұрмысқа шығады деген сияқты. Осыған пікіріңіз қалай? Жалпы неге қоғам осындай стереотип қалыптасқан, неге қоғамда? Білесіз бе, егер де адам талантты болса, немесе адам бай болса, оны кешіруге болады. Ал егер де адам тумысынан әдемі болса, оны жұрт кешіре алмайды. Моника Белуччидің сөзі. Сол себептен менің ойымша сұлулыққа адамдар қызғанып қарайды. Оған әрине оны барлығы біледі, сұлулыққа әрқашанда барша пенденің жаны құмар. Айтады ғой, күн дейді деп, күн нұры жоғалғанша, мың жарқанат соқыр болып қалған артық деп. Жұрт айта береді, сондай көптеген қауесет сөздерді тарата береді, жерге шашады.
Сондайға мен негізінде аса қатты көңіл бөлмеймін. Ол сөздердің айтылғанына мен керісінше оны заңды қағида ретінде түсінемін де, оған сондай аса қатты көңіл күйімді түсірмеймін. Сәния, айтыңызшы, қазақ аруына қандай жігіттер ұнайды? Қазақ аруына Сізге? мен негізінде нағыз қазақты. Менде өзімнің бір образым бар, идеалым бар. Оны айтсам, сосын жұрт түсінбей қалады. Айта берейін бе? Айтыңыз, білсін, мүмкін жігіттер сол идеал болуға талпынатын шығар. Ең бірінші, оның ішкі жан дүниесіне, мінезіне тоқталып кетсек, ершіл, өршіл болу керек, намысқой болу керек, тәрбиелі, өзінің ата-анасын, қоршаған ортаны құрметтей білетін, үлкенге құрмет, кішіге ізет көрсете білетін, бойы 190 сантиметрден кіші емес деп. Менде шынымен де кішкентай кезінен бері сондай бір образ бар. Әрине, ең бірінші жан дүниесі, ішкі сондай бір қасиеттері, ол ең бірінші кезекте тұрады. Ал қалғаны ол әрине бет бейнесі, қалай жүріс, тұрыс, сөйлеу мәнері деген менде өзінің критерийлері бар. Жақсы. Оны жақсы мен жұртқа жайып айтқым келмейді. Ол менің ішкі сондай бір қалауым. Ең бастысы менің ойымша ол оның ішінде қандай, мысалға айтады ғой, сырт қабаты мен ішкі жан дүниесі үйлесу керек деп. Жаңағы айтқан ішкі қалыбыны енді өзіңіз ойша сыртқы қалыпты құрастырсаңыз. Кездестірдіңіз бе ол кісіні? Жоқ. Өмірде? Жоқ. Осы уақытқа дейін мүлдем? Жоқ. Сіздердің айтқаны бар екен, мен оқып берейін, сұлу әйелде кемшілік болмайды дейді. Келісесіз ба? Жоқ. Әр адамда өзінің кемшілігі болады. Біз барлығымыз пендеміз, пендешілік бойымызда алып тұрады кейбір уақытта. Сол себептен адам қандай сұлу болмасын, ішкі сыртқы жан дүниесі сұлу болып тұрса да, 100%-ға сұлу болып тұрса да, оның бәрі бірде кемшілігі болады. Сіздің бір ойшылдың айтқаны бар. Марк Жилвер Соважон айтады, сұлу әйел ақылды болмау керек, бұл адамды шатастырады дейді. Сізде қайсысы басым, ақыл ма, сұлулық па? Менде? Білмедім, қарапайымдылық шығар. Ақыл да, сұлулық та, ол негізінде сондай бір нормаларға сәйкес келмейтін нәрсе. Әр адамда ақылдың критерийлері, сұлулықтың критерийлері әртүрлі болады. Мен бір адамға асқан сұлу болсам, асқан ақыл иесі болсам, екінші адамға мен жай ғана сондай көркі жоқ, ақылсыз ару болуы мүмкін. Сіз үшін сұлулықтың стандарты бар ма? Әйел қандай болу керек, сұлу әйел? Сұлу әйел, менің ойымша сұлулықтың стандарттары жоқ, бірақ та әрине өзім үшін әйел деген ең бірінші жүрегінде иманы бар болу керек. Өзін және қоршаған ортаны сүю керек, мейірімді болу керек. Асқан сондай бір ақыл иесі болмаса да, ол қалай айтсам екен? Ең бастысы жан дүниесі дейсіз. Жоқ, жан дүниесі емес. Қоршаған ортаны көріп білмесе де, ішкі тұнып тұрған байлығы болу керек, қазынасы болу керек. Қандай да бір жағдайда өзінің ақылын айта білетін деген сияқты. Бұл ең бастысы. Жақсы. Түсінікті. Сәния, бір сөзіңізде айтқансыз, мен бос уақытымда кітап оқымаймын, кітап оқудан бос сәтімде басқа істермен айналысамын деп. Осы кітап кемірушілік қашан пайда болды, қалай, не түрткі болды? Ол сол кішкене кезінен басталады. Балалық шағымда әжемнің тәрбиесін көріп өскен болатынмын. Сонда әжем әрқашанда күлдіргі ертегілерін айтып, қызықты өлеңдерін оқып, менің осы кітапқа деген қызығушылығымды арттырған болатын.
кішкентай кезінде мектепке бармай тұрып, анам мектепте жұмыс істегендіктен оған тапсырыс беретін. Анам тазша баланы алып кел, тағы да басқа жиренше шешенің қандай да бір кітаптар, соны анам алып келетін. Сонда есімде әлі күнге шейін анам жұмысқа кеткенде күні бойы үйді тосып отырам. Үйді жинап, анамның көңілін аулап, маған егерде осыны істемей қойсам, онда анам кітапты алып келмейді деп ойлайтын. Сосын әжем екеуміз сол кітаптың басынан аяғына шейін ақтарып, аударып, кейбір жерлерді жаттап деген сияқты солай көңіл бөлген болатынбыз. Қазақтың бас ақыны Абайдың шығармашылығына қызығасыз, етене жақын таныссыз, тіпті 100-ден аса өлеңін білесіз. Ол білеміз, Абайдың да әжесінің тәлімін алып, анасының ақылымен сусындап тәрбие көрген. Екеуіңіздің араңызда Ұлы Абаймен қандай да бір рухани байланыс бар ма? Неге дәл Абайдың шығармашылығына етене ой алдырдыңыз? Әлде Абай ерекше орын ала ма сіздің шығармашылығыңызда? Менің өмірімде, шығармашылығымда ғана емес, өмірімде Абай атамыздың алатын орны өте үлкен. Неге десеңіз, Абай атамыз бұрынғы өз заманының проблемаларын, жағдаяттарын көтерген болатын. Барша сол біздің алаш арыстандарымыздан бұрын осы халықты оқу білімге шақырған болатын. Және де менің ойымша Абай атамыз өзінің заманында Жапанда жалғыз жаттым елдің бесін дейді ғой, өзгелерден қарағанда өзгеше, сондай бір жалғыз санаған. Мен де сондай бойымда бір жалғызсыраған кездерім көп болып тұрады. Және сол уақытта Абай атамызбен жанымыз үндес болғандықтан осы поэзияға жүгінемін. Айтады, әйел, сұлу әйелдер дейді, жалғыз жүрмейді, бірақ үнемі жалғыздықты сезінеді. Келісесіз бе осы тәмсілмен? Шынымен де келісемін. Расында сіз егер өзіңізді жалғыз сезінген кезде поэзиядан табасыз. Өзге жақтан өзімнің жанымның жалғыздығын ертетін адамдарды, жағдайларды іздемеймін. Іздейміз. Ең бірінші ол поэзия. Поэзияда жан рахатын табасын, поэзия саған қастандық жасамайды, поэзия сені ешқашан, еш уақытта тастамайды деген сияқты жаныңды ауыртпайды, керісінше жаныңа демеу болады. Ойшылдар айтады, кез келген жетістікке жеткен ер адамның артында оны шексіз жақсы көретін әйел тұрады. Ал жетістікке жеткен әйел адамның артында еркектің сатқындығы тұрады дейді. Келісесіз бе? Қалай ойлайсыз? Өміріңізде сондай сәттер болды ма? Менің өмірімде сондай бір үлкен жағдай болды. Шынымен де бұл жетістікке жетуім сондай үлкен бір сатқындықтың зардабынан деп ойлаймын. Және сол уақытта ол менің жанымды ауыртқан жағдай болса да, бүгінгі таңда ол менің осы жеткен жетістігімнің түрткісі болды. Жақсы. 8 наурыз қарсаңында Азаттық радиосы әйелдерге сауалнама жүргізді. Сол кезде әйелдердің көп бөлігі, яғни қоғамдағы белді әйелдердің көп бөлігінің пікірі, біздің Қазақстанда ер адамдар әйелдерге бір объект ретінде емес, бала табатын, үйде отыратын жеке тұлға ретінде қараса, әйелдің де өзінің сезімі бар, қалауы бар жан ретінде қараса деген тілектерін айтты. Біздің қоғамда, қазақ қоғамда, тек Павлодарда емес, басқа өңірлерде де жалпы әйелдің мәртебесі, әйелдің орны қандай деп ойлайсыз? Бүгінгі таңда бұрынғы 10 жылдықпен, енді алдыңғы көп жылдан сол 20-30 жылдықпен салыстырғанда, әрине әйелдер қоғамда өзінің ойып орын алатын, өзіндік бір жеке позициясы бар тұлғаларға айнала бастады. Бірақ та Европамен салыстырғанда, және де олармен салыстырып қана қоймай, жай ғана ой көкірегімізде, сана сенімімізде қарағанда, шынымен де әйелдер осы күнге дейін әлі өзінің жеке позициясын ала қойған жоқ. Өйткені өз басым сезініп жүрмін, мысалға қыз әдемі болса, оған объект ретінде қарайды. Немесе ол енді ер азаматтар сөйтіп қараса, онда олардың аналары бітті, сен біздің келін болуға жарайсың, онда өзіңнің жан дүниеңе, сондай бір ақылына қарамайды.
сен тамақ пісіруін білесің бе, үйді жинауын білесің бе деген сұрақтарды жаудыртады. Яғни біз қандай тұлға ретінде қалыптассақ та бәрібір қыз балаға әлі күнге шейін нано робот сияқты қарайды деп ойлаймын. Сондай бар, оны жасыратын түгі жоқ. Сізде қалайсыз ғой, сізге жеке болашақ жарыңыздың сізге жеке тұлға ретінде қараған, не? Ол меніңше әрбір қыздың арманы секілді. Жаңа тікелей эфиріңізде болды Инстаграмда, ол жерде сіз бір сұраққа тұрмысқа шығасыз ба деген сұраққа жоқ, қазір ойымда жоқ деп жауап бердіңіз. Бірақ қысқа қайырдыңыз. Менің ойымша, бүгінгі таңда ең бірінші өзіңді тұлға ретінде қалыптастырып үлгеру керексің. Өйткені заманның талабы осы. Егер де сен өзіңнің жеке жұмысың болмаса, өзіңнің өмірлік жолыңды таппасаң, ары қарай сен отбасына қалай қарасын? Жарайды, махаббаттың буына мас болып, өзіңнің бір жолдасыңды таптың делік. Ары қарай енді егер де сәбилі болып қалсаңыздар, сол сәбиге сен нені үйретесің, егер де өзің әлі өмірлік жолыңды таппасаң, сонда сен баланы, кішігірім сәбиді ары қарай адастырып жібересің. Өзіңнің өміріңе де, сәбидің өміріңе де балта шабасың. Сол себептен ең бірінші өзімнің өмірлік жолымды тауып, содан ары қарай өзім кіммін, өзімнің жақындарыма, еліме қандай пайда тигізе аламын деген сұраққа жауап тапқан мезетте ғана тұрмысқа шығу сұрағын ары қарай қозғаймын деген ойдамын. Бірақ та Инстаграм желісінде қысқа қайырып айтқан себебім осы болып тұр. Түсінікті, рахмет. Аспаздық шеберлігіңіз қандай? Қаншалық шебер аспазсыз? Мен шебер аспазбын, кондитерлік өнімдерді өте дәмді қылып пісіремін. Негізінде 10-шы сыныпқа келгенге шейін менің анам мүлдем сондай бір тамақ пісіруге мені жақындатпайтын, қорқатын, ойбай күйесін, тіпті шәйнекті өшіруге рұқсат етпейтін. Өзіңіз ойлаңызшы, қандай ерке бала болып өстім. Сонда анам ең бірінші ретке менің маған айтатын, ең бірінші сабағыңды оқы, сабақ оқысын адам боласың деп, осыны көп ақша табасың, керек болса өзіне қызметші де жалдап аласың деген сияқты солай айтқан болатын. Бірақ та сосын 11-ші сыныпқа келгенде, сосын студенттік кезінде тамақ пісіруді үйреніп, бүгінгі таңда өте дәмді тамақ пісіремін. Өзімнің мамандығымды таңдаған уақытта, тамамдаған кезде ары қарай екінші жоғарғы оқу орнына барам, немесе аспаздық курстарға барып, өзімнің кондитерлік сондай бір мекемемді ашам деген ойда болған. Негізінде тамақты өте дәмді пісірем. Ауылда тұрамын, бүгінгі таңда ата-анам ауылда тұрады. Оларға барғанда құрт қоспасын дайындаймыз деген сияқты, ірімшігін де пісірем. Қолымнан барлығы да келеді, керек болса бешбармақ та пісіріп береміз деген сияқты. Жақсы. Бауырсақтың қанша түрі бар екен білесіз бе? Жиі бауырсақ бар, тәтті бауырсақ бар, жалпақ бауырсақ бар, бауырсақтың тұщы бауырсақтар бар, олардың түрлері толып жатыр. Сәния, неге бұл сұрақты қойдым? Біз білім беру басқармасы, білесіз, KG фестивалін өткізді, осы биыл наурызда. Сол жерде ерекше көзге түскен нәрсенің бірі 25-ші мектеп осы Павлодардағы бауырсақтың 10 түрін дайындапты. Ол көптің қызығушылығын туғызды. Әрине бауырсақ 10 түрі мен шектеліп қалмайды, дегенмен де ана жерде көпке бір мәлімет болды десек те болады. Ол шопандарға бөлек бауырсақ, ерлерге, қыздарға бөлек бауырсақ деген сияқты. Содан соң біз ақылдасып редакциямен сізбен бірге сол бауырсақтарды 25-ші мектеппен бірге, балалармен бірге дайындауды жоспарладық. Сіз қалай қарайсыз? Мен қарсы емеспін. Өйткені өзім әрқашанда күнделікті өмірде, мысалға дүкенге барып, нан алып, ұмытып кеткен жағдайда тез арада бауырсақ пісіре қоямыз. Қуана сіздің ұсынысыңызды қарсы аламын, қабыл аламын. Жақсы, ендеше көрермендерге құлақ қағыс болсын. Біз Сәниямен осымен аяқтамаймыз түсірілімімізді. Алдағы уақытта қызықты ролик күтіңіздер. Жалпы рахмет сізге. Сұлулық әйел үшін екі жағдайда ғана сор болуы мүмкін. Біріншіден, егер ол жоқ болса, екіншісі, сұлулықтан өзге ештеңе жоқ болса. Бүгінгі кейіпкеріме бұл сөздің ешқандай қатысы жоқ. Керісінше, сұлулық оның бай болмысының, ішкі жан дүниесінің пердесі,
бер жағаны екендігіне куә болдық.